Папа, менің кінәм жоқ, оны ғой десем, неден жауап беремін мен? Айтыңдаршы қазір. Әрқайсысының ата-аналарынан Неден жауап беремін мен сол кезде, балапаныма? Не үшін атады? Мына балаға жауап берсінші, стрелять на поражение без предупреждения деп. Не кінәсі бар бұлардың? Қанша, қанша адам келіп тұрсыңдар, айтыңдаршы. Кімдерді көрдіңіздер? Кімді, кімнен? Жоқ, мен ана Тоқаевтан жауап аламын, болды. Жоқ, жоқ, қабылдап болды, 2 жылдан бері қабылдап болды, жетеді. Міне, жауабы, міне, қанағаттандырылмаған, жауап қанағаттандырылмаған. Стрелять на поражение без предупреждения деп неге айтады? Міне, бәрін ұстап жатыр арнайы жасақ. Келген 15 шақты адамның бәрін неге ұстап жатсыздар? Полиция мырза, полиция мырза. Емеспін ғой мен! Қылмыскер емеспін ғой! Мені өсіріп тұрғансыңдар. Сіз неге тапсырма беріп жатсыз ұстауға, айтыңызшы, полиция мырза?